Байғанин ауданындағы Кемерши ауылында жаңа дәрігерлік амбулатория ашылды. Шалғайдағы елді мекеннің емдеу орнына 2200 тұрғын тіркеулі. Жабдық жеткілікті, кадр тапшылығы да жоқ. Амбулаторияның мүмкіндігі және жалпы аудандағы медицинаның ахуалын арнамыздың түсірілім тобы біліп келді. Емдеу орны Абай дәрігерлік амбулаториясы деп аталады. Бұл Кемершидің бұрынғы атауы. Амбулаторияны ашуға 220 миллион 400 мың теңге қаражат жұмсалды. Оның 19 миллионы құрал жабдықтардың шығыны. Енді тұрғындардың физиотерапиялық ем қабылдайтын мүмкіндігі бар. Бұрын бұл емге мұқтаждар аудан орталығына баруға мәжбүр еді. Қуанарлығы алыстығына қарамастан, ауылда кадр тапшы емес. Құрамында бір дәрігер, үш жалпы тәжірибелі медбике, бір процедурный медбике, бір әлеуметтік қызметкер және де басқа техникалық персоналдармен қамтамасыз етілген автокөлігі жарақты жаңа аудандағы осы алыс елді мекендердің біреуі болып саналады. Абар дәрігерлік амбулаториясының құрамында Бұлақтыгүл және Жаңатау медициналық пункттері бар. Оларда да маман жетіспеушілігі жоқ. Кадрмен осы Абай дәрігерлік 100%-ға жабдықталған. Амбулаторияның құрылысы 4 айда аяқталды. Ауылдық денсаулық сақтау саласын модернизациялау жобасы арқылы салынды. Жалпы бұл бағдарлама бойынша облыста 8 нысан бой көтеруі тиіс. Оның 5-еуі Байғанин ауданында. Енді қазір бұдан бөлек біздің ауданымызда Қаражар, Қосарал, Көкбұлақ, Қораши елді мекендерінде 4 медициналық нысан салынып жатыр. Осы жылдың аяғына дейін толық халық игілігіне беріледі деп жоспарланып отыр. Суммалары, ана 4 медпункттың суммалары тең, енді арасы бір 3 миллионның жобасына ойнайды, 170 пен 174 миллионның ортасында. Сонымен қатар, келер жылы Ноғайты елді мекенінде фельдшерлік, акушерлік пункт салу жоспарда. Қазір жоба мемлекеттік сараптама деңгейінде. Ауданның медицина саласында атқарылып жатқан жұмыстарға ардагер дәрігерлер оң пікір білдірді. Біздер енді өте қиын жағдайда жұмыс істедік. Ол кезде анау тәуелсіздік алғаннан кейін жедел жәрдем машинасы да болған жоқ, дұрыс жанар жағармай да болған жоқ. Сол қандай көлік болады, ат болсын, түйешана болсын, әйтеуір трактор болсын, касемсот болсын, барлық визиттарға барып әйтеуір халыққа пендешілікке салынбай қызмет еткен адамдарымыз. Енді мінекей халық қуанып жатыр, жаңа салтанатты жиын болды. Ғимаратта арналған типовой ашылды. Бұлар енді халыққа жақсы жауапкершілікпен қызмет етеді деп сенемін. Мұндағы тұрғындардың арасында көп кезігетін дерт жүрек қан тамыр аурулары. Екінші орында асқазан бауыр, үшінші орында өкпе сырқаттары. Осы аурулардың алдын алуға және дер кезінде емдеу үшін жаңа амбулатория қажет болды. Жаңа амбулатория енді ашылса, бұрын кемершіліктер қайда емделген деген сауал туындары анық. Бұрын ауылдағы тұрғындар ауырса, саманнан салынған мына бір ескі ғимаратқа келетін болған. 60-шы жылдары ауылдағы ағайын асарлатып салып алған. Бұл ескі нысан бірде балабақша, бірде амбулатория болып, бүгінге дейін пайдаланылып келген. Бұған қоса бұрынғы емдеу орнына жылуда жүргізілмеген, күйі нашар. Бірақ дәрігерлер жаңа нысанға көшсе де, ескі нысан қаңырап бос тұрмайды. Ауылдық округ әкімі жоспарымен бөлісті. Осы уақытқа дейін келген көне амбулатория, бұл енді аудандық больницадан амандық қалса өзіміздің балансымыз қалып, осыны әрі қарай пайдалануға жұмсағалы отырмыз. Мынау көрші Алтай ресурс мұнай компаниясының азаматтармен демеушілікпен келісіп, осының үстіне жылу жүргізіп, одан кейін әрі қарай енді осында бір шаштараз бөлімін ашып, ішіне торт істейтін бөлімдерді ашып, ақсақалдарға бір бөлме ашып бергелі отырмыз алдағы уақытта. Жоспарымыз біздің осылай. Облыста кейінгі 3 жылда елді мекендерден 17 мыңнан аса адам көшіп кеткен, бірақ шалғайлығына қарамастан Кемерши ел көшіп, адамы азайған ауылдар қатарынан емес. Жылына мұнда 30-ға жуық сәби дүниеге келеді. Нұрбол Жауынбаев, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.